5 миллион Құрама Штаттарға заңсыз еніп тұрып жатқан келімсектер саны қазір осыншама болып отыр. Ал оларды заңдастыру мәселесі ақыштың көп жыл бойғы бас ауруына айналды. Бірақ енді президент Барак Обама конгрестің рұқсатынсыз бұл проблеманы шешуге бел буды. Жаңалықты жақтаушылар да, даттаушылар да табылуда. Толығырақ халықаралық шолушымыз Гүлжазира Әбілева баяндайды. Ақш президенті Барак Обама келімсектерге қатысты реформаны бастауды ұйғарды. Бірақ көп күттірген бұл шарадан Ақш конгресі шет қалып отыр. Себебі президент реформа туралы жарлыққа өз бетінше қол қойған. Құжатта иммигранттардың Ақштың өсіп өркендеуіне екі ғасыр бойы атсалысқаны атап айтылған. Енді Обама сол келімсектердің өздері болмаса да ұрпақтарына Ақшта заңды тұруға мүмкіндік бермек. Қымбатты америкалықтар, иммигранттар реформасын бастайтын кез дәл осы сәт. Бұл туралы жарлыққа қол қою барысында мен президент ретінде өзімнің заңды құқымды пайдаландым. Егер сіз Құрама Штаттарда 5 жылдан аса тұрып, сол кезде балаларыңыз осында дүниеге келген болса, осында тұрақтап қалуыңызға кепілдік бар. Бұл үшін сіз салықтарды төлеуден бастап барлық міндетті ресми рәсімдерден өтіп, заңға сәйкес тіркелуіңіз керек. Президент халыққа арнаған сөзінде Ақшқа заңсыз түрде келетін иммигранттардың жолын кесетінін де айтты. Аталған реформа күшіне енген кезден бастап, Латын Америкасы, әсіресе Мексика елімен шекара мықтап бекітіледі. Ақшта тұрып жатқан келімсектің бәрін еліне қайтару әділеттікке жатпайды, бірақ бұл реформаны рақымшылық ретінде қабылдамаған жөн. 5 миллион келімсектің арасында небір жоғары білікті мамандар, кәсіпкерлер бар. Егер осы 5 миллион адам келімсек кебінен құтылса, олар Құрама Штаттардың гүлдеуіне өз үлестерін қосады. Бірақ Ақ үй қожайынының шешімі республикалықтарға ұнамайды. Осы партияның мүшесі, өкілдер палатасының спикері Джон Бейнер олардың қарсылығын былай жеткізді. Президент онсыз да ақсап тұрған иммиграция жүйесін реттеудің орнына оны бұзып жатыр. Бұл демократияға қарама қайшы әрекет. Оның аталған реформаны осы кезден бастап тоқтатып, бізбен ақылдасқаны жөн. Ал атышулы реформаның басты кейіпкерлері келімсектер Ақш президентінің бұл шешімін қуана қолдайды. Дүниеде заңсыз келімсек болғаннан қиын нәрсе жоқ, себебі сенің ешкімге керегің болмайды. Жеке бас куәлігін айтпағанда құжат атаулыдан жордай боласың, жұмысқа орналасу да қиындайды. Ал президент Обаманың иммиграция туралы реформасы біз үшін ең қажетті шара. Егер ол толыққанды іске асса, бізбен біздің ұрпақтарымыздың екінші тынысы ашылар еді. Сарапшылар пікірінше, бұл келімсектер реформасы Барак Обаманың өзінің өткен президенттік сайлауда басым дауыспен қолдаған латын америкалықтарға тартуы. Себебі Ақштағы заңсыз иммигранттардың тең жартысынан астамы осы латын америкасынан келгендер. Гүлжазира Әбілева, Дәурен Қожахметов.